Енді тараздықтар елордаға қол жетімді бағада ұшып баралады. Өйткені Flyarstan әуе компаниясы қос қала арасындағы қашықтықты қысқарту мақсатында билеттер сатылымын ашық деп жариялады. Күнделікті рейстер ағымдағы жылдың 3-ші қазаннан бастап 180 орынды әуе лайнерімен орындалатын болады. Ұшу уақыты бар болғаны 1,5 сағат, ал билет құны 7000 теңгеден басталады. Жалпы Flyarstan операциялық жұмысын бастағаннан бері әулеті халықаралық әуежайының жолаушылар саны 140%-ға өскен. Естеріңізге сала кетсек, алғашқы рет лаукостердің ұшақтары 1 мамырда Алматыдан Таразға жол тартқан еді, және 5 айдан кем уақыт ішінде 46 мыңнан астам жолаушыны тасымалдап үлгерді. 90% билеттер 10 мың теңгеден төмен бағамен сатылса, жартысы 5 мың теңгеден төмен бағамен ұсынылған көрінеді.